Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ және де Free Fire Рико Ют деп тұрады, жігіттер. Мен көпшіліктерің естерінен де шығып кеткен жер көп болды. Ютубтан да, Free Fire'дан да кетіп қалған ютубермін мен және де енді оралып жатырмын. Телефон алдым новыйдан және де Free Fire'да, Ютубта қайтадан бастасам ба деген ой бар. Сендердің, әрине, поддержкаларыңмен өте керемет видео қылайын деп тұрмын бүгін. Авасанда көргендер, шапкаларынан дейді ғой, сол секілді көрген шығарсыңдар. Бүгін осы наборларды алатын боламыз. Шықты мен маған осы наборларды бүгін шық шық етіп, екеуін де купить, купить етіп жіберуім керек. Қазір екі набор бар. Сондықтан видеомыз басталмай жатып, арнаға подписаться етіп, лайк басып, колокольчик шертіп кетуді ұмытпаймыз және астына міндетті түрде «маған» деп комментарий қалдырып кетіңдер. Және мен сонда прокачка жасайтын боламын. Келесі адам кім екенін көреміз. Прокачка күтіңдер, скоро мен жасап қалармын прокачка. Так, бізде, а, міне, мыналарды общий барлығын беремін дейді, просто бесплатно. Так, мынаны пауза қыламын. Мен қазір сатып алғанда қосатын боламын. Дальше бірінші покупкамыз жасалды, міне, кетті. Так, менде сенат ок, поздравляем дейді. У, мынаның бәрін берді маған. Қазір барлығын ашатын боламыз және де мынаны да. Так, пауза. Менде, міне, сатылып алынды, міне, покупка сделана деді. Еще мен тағы алдым. Ё-моё, жігіттер, екеуін бірден алып жібердім. Офигеть, ит берді. Иттің атын комментарий жазып кетіңдер, қалай қоямыз? Ертең механический щеночек, міне, осының атын қалай қоямыз? Мынаны аштым мен өзім, атын беріп қалды. Көтенді қуғансың ғой, прикинь. Так, мынаған ат қойыңдар, жігіттер. Сен атты астына жазып кетіңдер, мен обязательно сендер оған ат жазатын боламыз. Так, маған екі зат берді мына жақта, складта. Ё-моё, екі набор берді целый. Еба, жігіттер. Так, мынаны кейін ашамыз пока. Басқа не берді маған склад? Че там? Еба, екі эмоция беріпті ғой маған. Е, мына жерге тағамыз біреуін. Так, екі эмоциямыз бар енді бізде, вообще нөл нөл. Қазір мыналар бізге түсе ма, түспей ма, қалай болады екен? Прикинь, қызық болып жатыр маған ше. Так, мынау екі эмоция. Е, мынаның несі сонда? А, мынау екен ғой, бәсе, түсінбей қалыппын ғой, жігіттер. Еще мен күнде турнир жасайтын боламын. Енді бокстар шықты, бесплатно, бесплатно дейді. В общем ше, күнде бесплатно істейтін боламын. Подарки деп тұр енді бокс. Міне, любой оружиеларына просто подарки салып жіберемін. Түсіре алмай жүрген подаркаларым осыдан түсіп қалуы мүмкін, быть может. А душе, анау мынау деген комментарий одан толып кетеді ғой. И менде енді екі эмоция бар. Бүйтіп тұрып эмоция ашсам, эмоциям жоқ еді. Жаңадан аштым аккаунтты, көп болмады. Және де көп созбай, біртіндеп ашып тастайық. Давай, бесеу қалғанда бірден ашамыз. Біреу түсейік навсегда, давай. А, жоқ, өкінішке орай. Так, бисмилля рахмани деп калима қайтарып бастайық. Ал, кеттік. Давай, давай, давай. Ожидание және де навсегда. А, жоқ. Так, бірден 7 күн, нормально, бір күніне жақсы. Ё-моё, давай, жігіттер, сендер лайк басып қойсыңдар. Лайк баспаған түспей жатыр. Давай, лайк басып, подписаться етіңдер, сразу түсіп кетсін маған. Давай, түс, түс деп жазып кетіңдер комментарий, пауза басып. Давай, мен аштым. Ал, кеттік. Бір, екі, үш. Жоқ, түспеді. Давай, бесеуін бірден ашып көрейік. Че то ака маған навсегда түспейтін секілді. Мен подозрительно. Қап, қап, қап. Так, бірін деп ашамыз. Давай, скар. Бірден. Жоқ, түспеді. Елки. Давай, братан, 7 күн, давай. Жоқ, түспеді. Мынаны бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп эмоция тапсақ та, солай түсіп қалар будет. Мынаның екі эмоциясы бар менде. Так, қайтадан кіреміз және тағы ашамыз. Так, жоқ, төрттен бірін ашып жіберейік. Ал, айбы, дым түспеді ма, не? Просто наборлар ма, не? 17 күн дейді, ака. Ну, мынау, в общем, 26 күн дейді. Ема, быт шығарды ғой кәдімгідей. Ештеңе түспеді ма, не? Менде, айтпақшы, персонаж пайда болды. Иә, персонаждарын көрейінші мен. Ух, Хаято мен Моко. Бұлар наборларда ба? Жоқ екен. Так, тағы, ой, мынау кетті. Моко жарым ба? Everything for the family. Мынау не істейді, жігіттер, қыздар, балдар? Так, утверждаю, получить средний урон сайын. Так, осы мен түсінбедім. В общем ше, не бере бұл историясы? Анау мынау бірдеңелер шығып кетті. Хаят өзгеріп, Коко. Қызыл Хаято шашы өсіп кеткен. Міне, шашы өсіп кетті Хаятоның. Қысқартып беру керек қой. И анау бар екен ғой, менде түсінбей қалдық қой. Все, мәссаған, өте дерзкий болған секілді че то ше. Мына наборын тартайықшы, қане, осыны киіп жүрейікші, тым болмаса жоқтан бар да. Так, қанша тартылып болады екен, бір киіп көрсетейік. Так, 9. Е, тезірек болшы, жігіттер. Жігіттер, сендерге де прокачка жасайтын боламыз, бұйыртса. Енді Ютубқа оралып жатырмын. Дальше мен арнамда бірге қолдасаңдар, сендерге де прокачка, турнир үнемі жасайтын боламын. Және де біздің гильдия, гильдия набор Бронидің, Брони Ютуб бар, сол ашқан, бізде көшбасшымыз, лидеріміз, соның гильдиясында жүрмін мен қазір. Бронидің кірем деушілер болса, ВК ға жазып кетіңдер. ВК описаниеде. Ебой, и мынау, мәссаған, совсем дерзкий кетті. Ұстап алайықшы бүйтіп. Екі рет тамақ жейік бұған. Эмоциясы бар бұның енді тоже. Қалай кетті, қалай, әдемі ма? Давайте лайк басып, комментарий жазып, толтырып кетуді ұмытпаймыз. Сендермен болған Рико KZ және де Рико Ют Free Fire'да. Ал келесі кездескенше деймін, қош сау болыңдар демеймін, просто келесі кездескенше, келесі видеода не стримде жолыға берейік. Арнада активный болуды ұмытпаймыз және де келесі прокачкаға дайын болыңдар.